Күн жүйесіндегі ең алып ғаламшар жайлы не білесіз? Бүгінгі шығарылымда Юпитер жайлы қызықты мәліметтермен бөлісеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Газ алыбы Юпитер күн жүйесіндегі ең үлкен ғаламшар. 300 жер массасына тең болатын Юпитердің үлкендігі соншалық, ол күн жүйесіндегі барлық планеталардың қосындысынан 2 есе үлкен. Юпитердің қазіргі таңда 92 серігі бар. Оның 12 жаңа серігін астрономдар биыл ашқан. Соның ішіндегі ең танымал 4 серігі 1610 жылы Галилео Галилейдің ашылуымен танымал. Олар Ио, Еуропа, Ганимед және Каллисто. Алып ғаламшардың Сатурн іспетті сақинасы бар. Ол күн жүйесіндегі Уран мен Сатурннан кейін анықталған 3-ші сақиналар жүйесі. Юпитердің сақиналары Сатурнға қарағанда әлсіз көрінеді және негізінен шаң тозаңнан құралған. Юпитер күн жүйесіндегі ең үлкен және ұзаққа созылған антициклондық құйынға ие планета. Оның айқын көрінісі үлкен қызыл дақ. Оның диаметрі 40 000 шақырым. Салыстыра айтар болсақ, жердің диаметрі небәрі 12 000 шақырым. Ойлап қарасақ, Юпитер бетіндегі салыстырмалы ғана кішкентай аймақ жер ғаламшарынан 3 есе үлкен. Юпитер түнгі аспанда ай мен шолпаннан кейінгі ең жарық нысан. Оны өзге ғаламшардан ашық сары түсінен ажыратуға болады. Күн жүйесіндегі ең жылдам айналатын ғаламшар Юпитер. Массасына қарамастан планета өте жылдам айналады. Оның айналу жылдамдығы 13,7 км/секундты құрайды. Планета өз осін толық айналу үшін шамамен 10 сағатты қажет етеді.